Сәлеметсіздер ме, құрметті аналар? Бүгін сіздерге мен нәрестелерге берілетін витаминдер мен минералды қоспалар жайында тақырып қозғаймын. Бұл тақырыпты сіздерге қозғайтын мен Анель Тасболатқызы, неонатолог, педиатр дәрігер, 13 жылдық стажым бар. Нәрестелер реанимациясында соның ішінде 8 жыл қызмет етудемін. Нәрестелерге витаминнің қандай түрлері берілуге мүмкіндік бар? Бірінші, витамин К. Витамин К нәресте дүниеге келген күні өмірінің алғашқы 2 сағат ішінде жасалынады. Витамин К-ны жасау себебі ол нәрестелерде кездесетін геморрагиялық аурулар, яғни қан кетулердің алдын алу мақсатында витамин К жасалынады. Одан кейін нәрестелерге мүмкін болатын витамин түрлерінің бірі ол витамин Д. Витамин Д нәрестелерге алғашқы 14 тәулігінен бастап беруге рұқсат етіледі. Не себептен деген сұрақ болуы мүмкін, ондай сұрақтар туындауы мүмкін. Себебі нәресте осы өмірге келгеннен кейін жатырдан тыс өмірге бейімделуі қажет. Ол бейімделу кезеңі нәрестелердегі толық ағзасында, яғни витаминдердің сіңірілуі толық тұрақтанбағандықтан өзінің белгілі бір бейімделу кезеңі болады. Екінші кезең ол анадан алынған витамин Д қоры. Ол деген сөз, нәресте ананың жатырында жатқан кезде ол анасынан жеткілікті витамин Д қорын қабылдайды. Және ол дүниеге келген кезде жатырдан тыс уақытта ол қор витамин Д-ның 12 тәулікке дейін жеткілікті. Сол себептен ол алғашқы тәуліктерінде витамин Д-ны нәресте қажет етпейді. Үшінші себеп ферменттік жүйелердің жетілуі. Яғни ол деген сөз, Д витамині кальций мен фосфордың алмасуына қатысатын витаминдердің бірі болып табылады. Нәресте ол дүниеге келген кезде, яғни бауыр мен бүйректегі ферменттердің жүйелері қажет болады. Ал нәресте жаңа туғандықтан, яғни бейімделу кезеңі болып жатқандықтан, ол кезең 1-2 аптадан кейін ғана түзілуге, яғни белсендірілу бастайды. Бұл себептен ол алғашқы уақытта витамин Д-ны беру қажеттілік туындамайды. Төртінші себеп ол ерте гипервитаминоздың алдын алуы. Ол деген сөз, яғни витамин Д ол майда еритін витаминдердің бірі болып табылады. Яғни бізде бейімделу кезеңдігі жақсы өтпегендіктен, нәрестенің, яғни осы майда еритін витаминді жақсы ыдырата алмағандықтан, витамин Д кальцийдің, яғни деңгейінің жоғарылауына алып келуі мүмкін. Яғни кальций басқа ағзаларда көптігінен, яғни скопление дейді, жиналуы көп болатын болса, ол жүрек қызметінің, бүйрек қызметінің жұмысына кедергісін келтіреді. Яғни сол асқынуларға алып келуі мүмкін. Сол себептен де витамин Д-ны асығыс шешіммен қабылдаудың қажеті жоқ. Жалпы витамин Д-ны біз, яғни 14-ші тәуліктен беруге рұқсат етіледі деп айттық. Ол 2-3 жасқа дейінгі беруге рұқсат етілген витаминдердің бірі болып табылады. Бірақ әрине педиатр дәрігердің нұсқауымен өздігінен ата-аналарға беруге рұқсат етілмейді. Витамин Д көбінде күн сәулесі, яғни аз түсетін кезеңдерде берген өте жөн болып табылады. Яғни ол қай кезең? Күздік және қыстық кезеңдер. Сонымен қатар витаминнің басқа да түрлері А, Б, С витаминдері бар. Ол нәрестелерге берілу қажет болып табылмайды. Не себептен? Себебі нәресте ана сүтімен қоректенгендіктен, және де басында айтып өткенде ананың жатыр ішінде жатқан кездегі қордың болуына байланысты, сонымен қатар ананың сүті өте витаминдерге бай болуына байланысты, нәресте толық ана сүтімен қоректеніп жатқан кезде басқа витаминдерді қажет етпейді. Бір ғана жағдайда, егер нәресте денсаулығына байланысты қажеттілік туындап жатпаса. Сонымен қатар минералды қоспалар жайында айта кететін болсақ, ол минералды қоспаларға, яғни электролиты деп айтамыз, оларға магний, калий, фтор, фолий, әртүрлі минералды қоспалар бар. Қазіргі таңда өте сондай кезең кетті, сол минералды қоспаларды тағамға немесе ана сүтіне қосып беру. Ол мүлдем нәрестеге қажет етілмейді. Соның ішінде жиі қолданылатын магний. Магний жалпы ол нәрестенің жүйке жүйесіне және жүрек бұлшықет қызметінің атқаруына жақсы әсер ететін минералды қоспа болып табылады. Бірақ ол ананың сүтінен жеткілікті дәрежеде келіп түсуіне байланысты нәресте ағзасына, жалпы нәрестелерге қажеттілік туындамаса, минералды қоспалар беруге тыйым салынады.
Ал енді сіздерде сұрақ туындауы мүмкін, ол сұрақ міндетті түрде туындайды сіздерде, яғни анасында дефициттік жағдай кездессе ше. Ондай жағдай болатын болса, міндетті түрде анасы эндокринолог, акушер-гинеколог және өзінің терапевтімен міндетті түрде консультация алып отыру керек. Анасының қабылдаған электролит, яғни минералды қоспалары немесе витаминдері нәрестеге ана сүті арқылы түсуі мүмкін, және оны қорықпай дәрігердің нұсқауымен аналары қабылдай алады. Осымен мен сіздерге витаминдер және минералды қоспалар жайында толық ақпарат бердім деп ойлаймын. Ары қарай сіздерде сұрақтар туындап жатса, ана сүтімен қоректенуі туралы нәрестенің мен сіздерге толық түрде методичка жазып қалдырдым. Яғни сіздер оны төменнен жүктеп ала аласыздар.